Мемлекет басшысы Павлодар облысына жұмыс сапарымен барды. Онда Қасым Жомарт Тоқаев алдымен Екібастұз жылу электр орталығындағы жөндеу жұмыстарымен танысты. Президент жұмысқа жауапкершілікпен қарау керек деді. Бұл жұмыс бақылауында болады. Бұл өте маңызды жұмыс. Оқулықтар болса, біз тиісті шешімдерді қабылдаймыз. Қалаларымыздың тұрғындары шыдамдықты, сабырлықты танытып отыр, бірақ дегенмен шет болу керек. Содан соң мемлекет басшысы орамішілік және магистралдық желілердің алдағы жылу маусымына дайындық барысын тексерді. Павлодар облысының әкімі Асайын Байхановтың айтуынша, бүгінде мұнда жүргізілген гидравликалық сынақтар нәтижесінде анықталған 304 ақау жойылып, 62 шақырым құбыр мен 95 дана бекіту арматурасының 76-сы ауыстырылған. Сонда үкімет резервінен бөлінген қаражат есебінен 5-4 шақырым жылу магистралы жаңартылған. Бұдан өзге президент кездесуде жаңа экономикалық модельге көшу қажеттігін мәлімдеді. Ол үшін экономикаға тың серпін беру керек деді. Халық бізден нақты шешімдер күтеді. Өйткені ең өзекті мәселелерді шешу қажет. Халқымыздың лайықты өмір сүру деңгейін қамтамасыз ету еліміздің экономикасының даму тұжырымдамасына қатысты біздің ұстанымымызға тікелей байланысты. Жалпы Екібастұзда апатты жағдайлардың алдын алу үшін екі жобаны іске асыру аса қажет. Бірінші жоба Екібастұз жылу электр орталығына техникалық судың үздіксіз берілуін қамтамасыз ететін магистралды құбыр құрылысы. Екінші жаңа жылу магистралінің құрылысы. Бұл қаланың 4 шағын ауданындағы жылу жүйесінің теңгерімділігін қамтамасыз етіп, 9 мыңнан астам қала тұрғынын жылумен қамтамасыз етеді.